жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында түркістан облысында 2025 жылға дейін 49 бала білім алатын 63 жаңа мектеп пайдалануға беріледі мемлекет басшысының бастамасымен қолға алынған заманауи жайлы мектептердің салынуы өңірдегі үш ауысыммен оқытатын және апатты мектептер проблемалары шешілмек осы орайда арыс қаласына жұмыс сапарымен келген түркістан облысының әкімі дархан сатыбалды жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында салынып жатқан білім беру нысанының құрылыс жұмыстарымен танысты толығырақ тілші бейнематериалында арыс қаласына жұмыс сапарымен келген түркістан облысының әкімі дархан сатыбалды жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында салынып жатқан білім беру нысанының құрылыс жұмысымен танысып жауапты мердігерлермен жобаны үйлестіруші самұрық қазына қорының өкілдерімен түйіткілді мәселелер талқылады бұл ретте жұмыс сапасының ақсамауын да ескертті облыс әкімі кемшіліктерді ашық айтып олардың шешу жолдарын қарастыруды айтты салынып жатқан заманауи білім ордасы 600 орынға лайықталған құрылысы өткен жылы басталған мектеп күзде пайдалану беріледі деп күтілуде аймақ басшысы мердігерлерге құрылыс сапасын қатаң бақылауда ұстауды мерзімінде аяқтауды тапсырды айта кетейік биыл наурыз тұрғын ауданынан жайлы мектеп жобасы аясында тағы бір жаңа мектептің құрылысы басталады сондай ақ отырар тұрғын ауданында алты жүз орындық мектеп құрылысы жүргізілуде жорба мектебіне үш жүз орындық қосымша корпус онтам шағын ауданынан жеке кәсіпкер есебінен екі жүз орындық мектеп құрылысы жүріп жатыр бұдан бөлек жеке инвесторлар есебінен екі мектеп пен бес балабақ бақша салынбақ осылайша арыс қаласында мектеп тапшылығы мәселесі толық шешімін табады одан бөлек арыс қаласындағы барыс шағын ауданында жеке инвестор есебінен тұрғын үй салынып жатыр түркістан облысының әкімі дархан сатыбалды арыс қаласына іс сапар аясында құрылыс алаңына барып үйлердің заманауи дизайнда тұрғындарға қауіпсіз әрі қолайлы болуына аса мән берілуін атап өтті 60 пәтерлі екі қабатты тұрғын үй жыл соңына дейін пайдалануға беріледі деп жоспарланған айта кетейік биыл наурыз мейрамын қарсаңында керлік субъектісіне жатпайтын жеке тұлғалардан 20 тұрғын үй сатып алынып арыс қаласында үй кезегінде тұрған 20 отбасыға табысталды қазіргі таңда арыс қаласы бойынша тұрғын үй қорынан пәтер алу үшін әртүрлі санат бойынша кезекте 2244 адам тұр аружан маттай бақдәулет кемпірбай айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі